Атырау облысының мал дәрігерлік бөлімдері арнайы автокөліктермен қамтамасыз етілді. Барлық қажетті қондырғылармен жабдықталған 17 дана көліктің кілтін қолдарына алған мал дәрігерлері бүгін ауылдық елді мекендерге жол тартты. Соңғы жылдары еліміздің аймақтарында мал аурулары жиілеп кеткені белгілі. Бұл көліктер індет жұқтырған малдардың уақытында егілуіне және оны тездетіп оқшаулап әкетуге септігін тигізеді дейді мамандар. Біздің аудан облыс бойынша ең ауру көп мал шығатын аудан. Мынау енді қазір заң талаптарына сәйкес ауру малдар бұрынғыдай өртеліп жойылмайды. Қойшы малдары егер шектеу белгіленген жерде ғана өртеліп жойылады, қалған таза жерден шыққан малдар жаңа ет өңдеу кәсіпорындарына әкелді керек. Сол себепті мына автокөліктердің келіп тұрған бізге пайдасы өте зор. Мал иелері өздеріне көбінің жағдайы жоқ, тікелей тасып әкеле алмайды.